Балдырғанды бал үміт алға сүйреп, тәй-тәй басты, қадамын алғашқы рет. Қас-қастырып қарыштап жүріп кетсін, ата-ананың үзілмес жалғасы деп. Тұсауын кесу сәбидің басты арман, құр қалмасын өмірдің сайранынан. Өсе берсін туған жер төсінде еркін, салиқалы ұрпақ болсын жайсаң елдің. Қадірлі құда жекжат, ағайын туыс, дос жарандар. Сіздерді 2021 жылы қазанның 11 күні 18:00-де өтетін немереміз Мариямның 1 жас және тұсаукесер тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Мекен жайымыз Семей қаласы, Елемесов 143А, Хан сарайы құдаханасы. Той иелері атасы мен әжесі.